Менің ойымша, ұстаз болу ол бір күннің, бір сағаттың нәтижесі емес. Адамның бойында ұстаздыққа деген бір ерекше қасиет, қанмен берілетін дүние болу керек. Мен әлі есімде кішкентай кезімде көршінің балаларын үлкенді кішілі жинап алып, сабақ беретінмін, оқытатынмын. Сол ерекшелік мені мектепте жүрген кезімде қазақ тілі әдебиетіне деген құлшынысым алып келді. Пәндік олимпиадаларға қатыстым, жарыстарға қатыстым. Қазіргі Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің қазақ тілі әдебиеті факультетіне оқуға қатыстым. Осы университетке түсуіме жағдай жасаған білім алудағы жолында кездескен екі ұстазды ерекше атап өткім келеді. Оның бірі ауылдағы ұстазым Гүлзейнеп Еркебұланқызы, екіншісі осы қаламыздағы сол кездегі қазақ мектеп гимназиясының білікті маманы Әлия Ғалымқызы. Мүмкін сол кісілердің мамандыққа деген ерекше бір құлшынысын, талпынысын көргендіктен болар, менің де осы мамандықты қалағаным сол балалық шақтан басталды. Университетті тәмамдағаннан кейін осы қаламызда алғашқы қазақ мектептерінің бірі болып қалалық классикалық гимназиясы ашылды. Сол мектепке мені жас маман ретінде қабылдағанына мен өте қуанышты болдым. Және де ол мектепте 5 жыл қызмет атқардым. Сол кездегі ең мәртебелі жеңісім жас маман ретінде екінші санатты мұғалім едім. Республикалық деңгейде өткен қазақ тілі әдебиеті мұғалімдерінің 100-ден жүйрік байқауында жүлделі екінші орын алдым. Бұл мені қанаттандырды. Кейін осы Мағжан Жұмабаев атындағы қазіргі IT мектеп лицейі ашылғанда сол мектепке ауыстым. Және де қазіргі таңда бүгінгі дейін сол мектепте қызмет жасап жатырмын. Еңбек өтілім 27 жыл, педагог шебер лауазымына көтерілдім. Және еңбек жолымда ең үлкен жетістіктеріме тоқталатын болсам, ол 2015 жылы республика көлемінде үздік педагог атанғаным. Және сол жеңісім үшін білім беру ұйымдарының үздік педагогы деген төсбелгі берілді. Және 2001 жылы республикалық Ризамыз ұстаз деген жобаның жеңімпазы атандым. Өзімнің портретімді Астана қаласындағы Атырау көпірінде көріп, кәдімгідей жас балаша қуанғаны мәлімге дейін есімде. Бұның барлығын не үшін айтып жатырмын? Бұл мақтанғандық емес. Ұстаз үнемі қанаттанып отыру керек. Ұстаз үнемі өзінің ісінен бір нәтиже шығарып, соның жемісін көріп отыру керек. Сол кезде оның ісі де абыройлы болады, жұмысы да өнімді болады. Қазіргі таңда менің шәкірттерім бар, жолын тоқып жүрген. Әсел Күшінғалиева Астана қаласында телевидениеде қызмет жасайды. Бір оқушым Малика Қайрат қазір журналистика факультетінде оқып жатыр. Астана қаласындағы Евразия ұлттық университетінің студенті, және оқушым былтырғы жылы бітірген Мұқтыбай Елінара Көкшетау қаласында қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімі мамандығына оқып жатыр. Осының барлығына қарап отырып, кей кезде өзім ойлаймын, яғни еңбегімнің далаға кетпей жатқаны деп түсінем. Сондықтан да ұстаздықты айтады ғой, өз уақытыңды аямау, өзгенің бақытын аялау деп. Осы бағытта осындай 27 жылдық өзімнің еңбек өтілімде осындай бірнеше екі қадамдарды басалдым деп ойлайым. Енді осы сәтте тағы бір айта кеткім келіп отқан дүние, ол педагог мәртебесі туралы заңның қабылдануы. Негізі соңғы кезде әсіресе мына жастардың арасында мұғалімдікке, ұстаздыққа баратын оқушылардың азайып кетуі жиі кездесіп жатты. Оны өздеріңіз де көріп жатсыздар. Кейбіреулері жұмысы қиын деді, кейбіреуі жалақысын айтты. Әртүрлі себептермен шын мәнінде жастар жағынан осы мұғалімдік мамандықты қалаушылардың саны азайып кетті. Оны біз осы қазақ тілі әдебиеті сабағында өтетін тақырыптардан да аңғарамыз. Қазіргі кездегі қызықты мамандықтар деген тақырыптарда балалар көбіне мұғалімдікті сирек айтатын. Ал қазіргі таңда осы мұғалім статусының көтерілуі,
үкімет тарапынан, қоғам тарапынан мұғалімдерге жасалып жатқан игі жақсылықтар, шаралар осы жастардың көзқарасын күрт өзгертті. Біз мектебімізге биылдың өзінде 4 жас маман алдық. 4-теуі де магистратурада оқиды. Бұл нені білдіреді? Яғни қазіргі жастар білім арқылы ғана, ғылым арқылы ғана ұстаздықтың туын көтере алатынын түсінеді. Сондықтан да осы магистратурада оқығандар үшін қосымша жалақы алатындарын да біледі. Ол жастарға жасалып жатқан стимул. Біз соған өте қуанышты болдық. Біреуі химия пәнінің мұғалімі, біреуі география пәнінен, біреуі математика пәнінен келді. Айтады ғой, жас келсе іске деп. Олар креативті, олар мобильді, олар IT-технологияны меңгерген, АКТ мүмкіндіктерін жетік біледі. Яғни біздің лицей IT бағытындағы мектеп болғандықтан осы жастардың дәл біздің бағытымызға қосар үлесі өте зор. Сондықтан да ол мамандардың нақты біздің мектепті таңдап келгеніне біз өте қуанышты болдық. Осы педагог статусы бойынша мұғалімдердің рухани тұрғыда, әсіресе рухани тұрғыда қолдау алуы өте бір үлкен ауыз толтырып айтарлықтай дүние болды. Сонымен қатар ұстаз жемісті еңбек еткен жағдайда материалдық көтермелеуде көрсетілген. Бұл біздің келер ұрпақты, оқушы, білім алушыларды нәтижелі білімге апаруға, жеке тұлға ретіп апаруға, жетелеуге. Қазіргі таңда айтып жатады ғой, жас ұрпақты қоғамдық өмірге ерте жастан әлеуметтенуіне біз жағдай жасауымыз керек. Яғни бүгінгі мектепті бітіріп кеткен оқушы ертең жоғарғы оқу орнына барғанда, қоғамдық өмірге барған кезде өзін өзі кезген ситуацияда, кезген жағдайда ұстай алатын тұлға ретінде болу керек. Осы бағытта мұғалімдердің еңбегі өте зор, ерен. Соны түсініп, қолдап, осы үкімет тарапынан дер кезінде мұғалімдерге жасалып жатқан қолдау бізді әрине қуантады. Иә, біріншіден енді отбасымыз болғаннан кейін өміріміздің көп бөлігі мектепте өтетіндіктен көзге түсетіні ол әрине енді рухани қолдау. Бізге жасалып жатқан жаңа айтып өткен, иә, біздің бос уақытымыз көбейді. Ол бос уақытты біз балалармен қосымша жұмысқа, факультативтік сағаттарға, олимпиадаларға, ғылыми жобаларға дайындауға арнаймыз. Сонымен қатар жемісті еңбек етсең жалақыңның көтерілуі. Мысалға, мен педагог шебер ретінде өзімнің тиісті көлемінде жалақымды аламын. Және жыл сайын қаңтар айында жалпы барлық педагогтерге жалақы үстеме қосылып отырады. Иә, сондықтан да осының барлығы біздерге жасалып жатқан игі істер деп түсінемін. Енді осы үкімет тарапынан істеліп жатқан игі жақсы істердің сұранысы болу керек, иә, өтемі болу керек. Сондықтан да біздер ұстаздар қазіргі таңда білім беру жүйесіндегі өзгерістерді, жасалып жатқан тың жаңалықтарды тереңнен түсініп қолданысқа енгізуіміз керек. Соның бірі зерттеу. Қазіргі таңда мұғалімдердің сабақ беруі, мұғалімдердің барлық тәжірибесі осы зерттеу әрекеті арқылы жүзеге асырылуы керек. Сол себепті әдістемеде listen study, зерттеу сабақтары қазір еніп жатыр. Және де action research деп аталатын мұғалімнің, педагогтың жеке іс-әрекетін зерттеуі енгізіліп жатыр. Сондықтан да оқушылардың құлшынысын арттырудағы осы зерттеу еңбектерінің, зерттеу жолдарының маңызы зор. Қазіргі таңда енді заман талабына сай, заманның өзгеруіне сай, заманауи технологиялардың дамуына сай, өзіміз білеміз, балалардың аз да болсын көркем әдебиет оқуға деген құлшынысы, иә, азайып бара жатқанын түсініп жатырмыз. Өз беттерімен классикалық шығармаларды оқитын оқушылар көп деп мен де білмеймін, ауыз толтырып айтуға әлі ертерек секілді. Қазіргі таңда балалардың сол құлшынысы сәл сол бағытта аздау болып тұр. Сондықтан да нақты біздердің тіл мамандарының, қазақ мектеп мұғалімдерінің алдында тұрған мақсат ол осы оқушылардың сөйлеу тілін, сөздік қорын, ана тіліндегі ой өрісін дамыту, қазақ тілінің осы арқылы мәртебесін көтеру,
мен неме айтып жүрем, ертең сендер жоғарғы оқу орнына түскенде, шетелдерде қазір оқу мүмкіндігі өте жоғары, біздің қазақ тілінің туын көкке көтеріп жүретін, қазақ тілінің деңгейін сол шетелдерге дейін алып баратын дәрежеге біз жеткізуіміз керек. Сол бағытта біз тіл мамандары осы қазіргі таңда алдымызда тұрған ең маңызды мәселелердің бірі ретінде осы қазақы ортаны, қазақы ойлау, қазақы ойды жеткізу және осы педагог статусында аталып өткен тағы бір үлкен мәселе ол тәлімгерлік. Біздер тәжірибелі мұғалімдер сол жас мамандарға тәлімгерлік жасаймыз. Және ол тәлімгерлік жасаған ішінде үкімет қаржы бөліп отыр. Сондықтан да жас маман мен тәлімгер маманның байланысы ол жоғарғы деңгейде жүрген жағдайды жемісін береді. Өйткені біздің мамандар бірінші жылдан байқауларға қатысып, нәтиже көрсетіп жатады. Мысалға, былтырғы жылы өзімнің оқушым, шәкіртім, қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын бітіріп, Айгерім Бауыржанқызы біздің мектебімізге жас маман болып қабылданды. Және мен тәлімгерлік жасадым ол ұстазымызға. Біз бірлесіп дайындаған конкурстың жемісі жас мамандарға арналған байқау болды. Қалалық деңгейде бірінші орын иеленді. Және де өзінің сабағын сол экшен ресерч жүйесінде беріп, зерттеу сабақ жүйесінде беріп, жас маман ретінде өзін тәжірибелі мұғалімдермен қатар көрсете алды десем де болады. Сондықтан да осы тәлімгерліктің де алға қойылуы ол бір үлкен жеңіс деп түсінемін. Жалпы қазіргі таңда кез келген мектеп үштікте жұмыс жасайды. Ол ата-ана, мұғалім, оқушы. Егер сол үштіктің біреуі шегініп кетсе, немесе біреуі қарым-қатынаста жалпы үрдісте болмай қалса, онда әрине білім беру жүйесі ақсайды, нәтиже болмай қалады. Сондықтан да біздің мектеп осы 22 жылдық өмірінде республиканың үздік жас мектеп қатарына кіріп үлгерді. Бірнеше рет қалалық білім бөлімінің құрмет кітабына енді. Осының барлығы осы үштіктің нәтижелі жұмыс істеп келе жатқанының белгісі деп түсінем. Енді қазіргі таңда осы педагог статусының бір ерекшелігі мұғалімдерді заңды түрде қорғау жағынан көп мәселелерді заңдастырып берді. Педагогикалық этикамен қатар ата-аналар тарапынан да, оқушылар тарапынан да, ұстаздарға дөрек сөйлемеу, ұстаздарға деген сыйластық, қамқорлық мәселесі де айтылды. Бұның барлығы жалпы біздің қазақ рухта, қазақ мектептерінде тәрбие үстемдігі жағынан деп те түсінем. Жалпы бір қалыпты, бір жағдайда. Бірақ дегенмен де бұл мәселенің осы заңға енуі ұстаздардың қорғануына, ұстаздардың өзін ашық көрсетуіне, ұстаздардың өзінің мүмкіндіктерін одан бетер көрсетуіне бір үлкен талпыныс болды деп айта аламын. Енді ата-аналар бізде ата-аналар жиналысында міндетті түрде қатысып қана қоймай, сол процессте болуға тырысады. Ата-аналар жиналысын біз жаңа форматта өткізуге тырысамыз. Яғни ата-аналар отырады, мұғалім сөйлейді емес. Ата-ана, оқушы, сынып жетекші осы форматта өткізуге тырысамыз. Ата-аналар белсенді араласады, пікірлерін білдіреді. Міне осы оқу жылының бірінші ата-аналар жиналысы бізде құндылықтарға қатысты болды. Яғни қанша сынып бар, сонша сынып жетекшісі әртүрлі деңгейде осы жаңа форматта өткізуге тырысты. Ата-аналар қорғаншылық кеңесі бар мектепте. Сол қорғаншылық кеңес үнемі біздің шараларда болып, балалардың және ұстаздардың жанынан табылып, өздерінің үлестерін қосып жатады. Сондықтан да осы педагог статусы заңында нақты осы ата-аналар тарапынан көп мәселелердің айтылуы, жазылуы ол мектептің болашағына
көп үлесін қосып жатыр деп айтуға болады. Және бұны көрген балалар да тәрбие жағынан, тәртіп жағынан өздерін түзей алады. Осы соңғы жылдары біз сезбей кеткен оқушылардың тарапынан мен мұғалім болам деген көзқарастар жиіленіп жатыр. Ол бізді қуантады. 9-шы сыныпта мамандық тақырыбына қатысты кәдімгідей бір бөлім өтеміз. Сол кезде қазір жаңа жоғарыда айтып өттім ғой. Қазіргі таңдағы қажетті мамандықтар, қызықты мамандықтар деген сұрақ туындаған кезде балалар жиі айта қоймайтын бұрындары. Қазіргі таңда әрине бар. Математика мұғалімі болғым келеді, тарих мұғалімі болғым келеді деп айтады. Менің өзімнің оқушым 9-шы сыныпта оқып жүрген Шағатова Айгерім, мен биыл 10-шы сыныпқа көшті. Қазақ тілі әдебиетінен олимпиадаға қатыстырып жүрмін, шараларға қатыстырып жүрмін. Болашақта қазақ тілі әдебиетінің мұғалімі боламын дейді. Мен сол қуантады, қанаттандырады. Одан сайын дайындағың келіп кетеді, ертең грант алып жеңіп алса екен деген ниеттеніп тұрасың. Сондықтан да әр пән мұғалімі өзінің мамандығына қатысам деген оқушы табылған жағдайда, сол маманның иесі болам деген оқушы табылып тұрған жағдайда, ол сол еңбегінің жеңісі деп түсінем. Яғни мұғалімдік мамандықта жеңіс ол тек қана бір конкурстарда, бір сайыстарда орын алу емес. Сонымен қатар мен шәкірттерің жолыңызды қуып жатса, шәкірттеріңіз ұмытпай хабарласып тұрса, осының барлығы үлкен мұғалім үшін жемісті жол деп санаймын. Рахмет.